Гүл шоқтары. Иә, бұл гүл шоқтары Айгүлге, белгісіз жаннан хаты бар. Белгісіз жаннан дейді тағы да. Кеудемдегі жалынмен салыстырсаң, аяз болып көрінер тозақ деген. Өткендегі өлең жолдарының жалғасы ғой. Иә, бұны да бір мен Әділеттің сторисін қай жерден көрдім, осы сөз жазуды бір жерден көргем. Еще розовый розы тағы да. О, мына адам бар ғой, бір заблуждениеге апарып жатыр ма андай. Мен не айтамын, бір сторисқа сол текст салсам, сол текстпен береді. Кеше гүл туралы айтып едім, сол тағы да соны А, жіберді. эфирден көріп, біреу әдейі жасап Бір тұрған почеркісін сияқты қарайықшы, иә? бір не болды бұл? Менің ойымша, бірақ жазудың қатысы жоқ, себебі әр жерден әртүрлі гүлдер келуі мүмкін, ол жерде қызмет ететін жандар жіберуі мүмкін. Бірақ сіз неге Әділеттен көре бересіз? Себебі енді негізі Әлде бірінші- қалайсыз ба, Әділеттен Жоқ, келсе былай екен ғой, деп? қараңызшы.